Хабарымызды жалғастырамыз. Үкімет басында кредиті барлар азаматтарды жекелеген санаттарға бөлмекші. Ақшаны уақытынан кешіктіріп төлейтіндер, я мүлдем қарызын ұмытып кеткендерге несие берілмейтін болады. Жалақыға дейін қарыз беретін микро заемдардың да жұмысы шектеледі. Шенеуніктер осылайша шамадан тыс кредит алатындардың мәселесін сәлде болса шешеміз деп отыр. Жалпы орта есеппен әрбір қазақстандықтың басында 1 миллион теңгедей кредиті бар екен. Соңғы кезде тіптен несиесін жаңа несиемен жауып отырғандарда саны артқан. Премьер-министр Әлихан Смайылов халықтың қаржылық сауаттылығын ертеректен арттыру үшін мектептің оқу бағдарламасына арнайы сабақтар енгізуді құптап отыр. Оқу ағарту министрлігі бұл тапсырма қазір пысықтауда. Сабақ барысында мектеп оқушыларына қаржылық мүмкіндіктерді дұрыс есептеу тетіктері түсіндірілмек. Шамадан тыс кредит алу проблемаларын түбегейлі шешу үшін банктерде және алушылардың санаттарына қарай тұтынушылық кредит шарттары бойынша шектеулер енгізу қажет. Микроқаржылық ұйымдардың әсіресе жалақыға дейін қарыз беретін ұйымдардың шекті кредиттеу мөлшерлемелерін сомалары мен мерзімдерін қайта қарау қажет.